Катар Казахстанның таяу шығыстағы әріптесі. Бүгінде екі елдің ұлттық компаниялары мен жеке секторлар арасындағы байланыс нығайып, маңызды жобалар жүзеге асып жатыр. Қазіргі Катардың тынысы қандай, экономикасы қалай көріп келеді, Бибігүл Нысанбаева тарқатады. Біз әлемдегі бай ең дәулетті елдердің бірі Катарға келдік. Конституциялық монархия ел, дүниежүзілік банктың рейтингісіне қарай жалпы ішкі өнім көлемі бойынша әлемде 4-ші орын, ал жан басына шаққандағы ұлттық табыс көлемі жағынан Катар 2-ші тұр. Бір кездері бұл жер інжу маржан терушілер мен балықшылардың ауылы болған, қазір ірі саяси және экономикалық орталыққа айналды. Катарда соңғы жылдары құрылыс жоғары қарқын алып, сәулетті зәулім ғимараттар салынып, тіпті жасанды аралдар да тұрғызылған. Катар осыдан 53 жыл бұрын тәуелсіздігін алған, Парсы шығанағының Катар түбегінде жатыр. Жерінің басым бөлігі шөл, 3 миллион халқы бар, негізгі байлығы мұнай. Елдегі ұлттық табыстың 90% қаралтын өнеркәсібі береді. Мемлекет табиғи газ қоры жөнінен әлемде 3-ші орында еншілесе, оны экспорттау бойынша да алғашқы үштікте. Мұсылман мемлекетінде мұнайдың қоры мол. Елде мұнай өңдеу, мұнай химия саласы, металлургия қарқынды дамыған. Алайда Катар әмірлігі экономиканы диверсификациялау саясатын ұстанады. Сырттан келгендер әдетте Катарды газбен ғана байланыстырады. Бірақ қазір еліміз туризм, білім, медицина, органикалық тағамдар нарығы, құрылыс, жылжымайтын мүлік, IT салаларына инвестиция салып, әртараптандырылған экономика ретінде белсенді дамып келеді. Және инвестициялық қаражатты өзге елдерге, өзге нарықтарға салу арқылы дамуды көздеп отырмыз. Әмір Тамим Ибн Хамад Әл-Тани елді екі ғасырға жоқ басқарып келе жатқан Әл-Танилер әулетінен. Катар жұрты ел дамуын мемлекет басшысының прогрессивті шешімдеріне тікелей байланысты екенін айтады. Катар қазірдің өзінде үш маңызды кезеңнен өтті. Біріншісі елдің кірісі мен жалпы ішкі өнімін арттыру. Одан кейін әлемдік деңгейдегі инфрақұрылымды құру және инновациялық кезеңді енгізуді іске асырдық. Ендігі кезең технология. Бұл болашағымыз үшін экономикалық даму үшін маңыздылығына сенеміз. Елдегі 3 миллион тұрғынның 12% ғана Катар халқы. 88% Пәкістан, Иран, Үндістан, Филиппин, Бангладеш, Непал және Египеттіктер, жалпы 80-нен астам ұлт өкілі өмір сүреді. Катар соңғы жылдары еңбек мигранттар құқықтарының бұзылуына қатысты жиі сынға ұшырап жүрсе де, мұнда қызмет етуге келуді қалайтындар көп. Айтқандай, Катар әлемдегі ең қауіпсіз 10 елдің бірі. Біздің компанияда 80-ге жуық қазақстандық маман қызмет етеді. Бәрі де мықты IT мамандары. Қазақстанмен бірлесе отыр инновациялық жобаны іске асырғымыз келіп отыр. Катар дәл қазір технологияны дамытуға небәрі 1,2% инвестиция салып отыр. Бірақ 2030 жылға қарай бұл көрсеткішті 8%-ға жеткізуді жоспарладық. Қазақстанмен ынтымақтастығымыздың әлеуетіне және жақын болашақта серіктестігіміз кеңейе түсетініне сенімдімін. 2030 жылға дейінгі ұлттық бағдарламасына сай Катар шетелдік инвесторлардың бар жағдайын жасап, елдің инфрақұрылымын кеңейте түсуді жоспарлайды. Осылайша келер уақытта энергетикалық алпауыт елден инвестициялық хабқа айналуға бейілді. Бибігүл Нысанбаева, Ералы Төлеуіш, 24 KZ, Катар, Доха қаласынан.